Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Жансая. Бүгін араб халқының ерекше құймағының рецебімен бөлісетін боламын. Видеоны көрмес бұрын менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіз. Алдымен бос ыдысымызға жылы сүт, жылы су, шекер саламыз. Және де ашытқы салып, жақсылап араластырамыз. Содан соң ұнымызды салып, тағы да біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Міне араластырып болдық. Енді бетін салафанмен жауып, 20 минутқа қойып қоямыз. Міне бізде 20 минут тұрды. Осылай беті кішкене көтерілу керек, себебі құрамында ашытқы бар. Енді қопсытқыш қосамыз және сұйық май қосамыз. Және тағы да жақсылап араластырамыз. Тестамыз дайын болды. Қызып тұрған табамызға сұйық май ештеңе құймаймыз. Тек қана өзін бір жақ бетін ғана пісіріп аламыз. 2 ас қасықтан кетеді және осылай беті кішкене тесік-тесік болу керек. Тапамызды қыздырып алғаннан соң баяу отта пісіріңіздер, себебі күйіп кетуі мүмкін. Міне беті осындай сарғыш болу керек. Сол кезде тападан ала бересіздер. Беті толықтай пісті. Бір жақ бетін пісіргендіктен екінші жағы піспей қалды деп ойламаңыздар. Міне толықтай пісті. Енді шоколад немесе жент қоссаңыздар да болады. Әркімнің өзінің қалауынша мен шоколад қостым. Және самсаның пішініндей етіп осылай бір-біріне қатты жабыстырып шығамыз. Егер қатты жабыстырмасаңыздар, бір-бірінен қайта ажырап кетуі мүмкін. Өте ерекше құймақ. Қонақтарға жасап берсеңіздер таң қалатындай, сүйсініп жейтіндей құймақтың түрі және тез желініп кетеді. Міне бізде араб халқының ерекше құймағы дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Қонақтарыңызды, жақындарыңызды қуантыңыздар. Өте дәмді болып шығады. Маған ұнады және отбасымызға да қатты ұнады. Сіздермен болған Жансая ас болсын.